Қазір өңірде мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып, мал шаруашылығымен айналысатын іскер жандардың саны артып келеді. Мәселен, ірі қара малын өсіру бағыты бойынша Ақжайық ауданындағы шаруа қожалықтарының жұмысы қарқын алған. Ахметали шаруа қожалығы 2016 жылы құрылған. Қожалық жетекшісі Аманжол Масалимов алғашында жылқы мал мен асыл тұқымды ірі қара мал басын көбейтуді ғана көздеген. Ал өткен жылы үкіметтен қой шаруашылығына 12 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алды. Қазір шүкір бәрі жасалып отыр. Қойлар бәрі деген қазір сақылған кез бастан бітті. Енді бұйырса осы Құдай қаласа келесі жылдарға таман осы малдарды өзім ана племен аналыққа ауыстырамын ба деп ірі қараларды сондай шешіп жатырмыз. Ақжайық өңірінде ірі қара малын асылдандыруға кіріскен тек Аманжол емес. Кеңсай шаруа қожалығының жетекшісі Мэлс Абрашев та ұзақ жылдан бері шаруашылықтың тайқазанын қайнатып отыр. Бүгінде қожалықта 100-ге жуық ірі қара малы мен 300-ге тарта ұсақ мал түрі бар. Еңбекқоржан ата кәсіптен ажырап қалмас үшін мемлекеттік қолдау тетіктерін кеңінен пайдалануда. Тек табиғи су көздерінің тапшылығы шабындық алқаптардағы шөптің шығымына кері әсерін тигізуде, дейді қожалық жетекшісі. Біз қона кірді шықты, енді дұрыс шауа алмай тұр. Сосын манағы су біздікі лиман, суармалы лиман ғой, неге шауатын шөбіміз. Бірақ осы биыл үшінші жыл су шамалы. Былтырғы кішкене болды, биыл пока ештеңе жоқ. Су шықса, онда шабындығымыз болады, су шықпаса қиын. Аннан мынан көршіден барып сұраймыз, көліктер бірдеңелер шауып. Сол мәселе, басты мәселе сол малдың азығы, манағы шөп. Аграрлық саладамыса ауыл түлейді. Бүгінде аудан бойынша асыл тұқымды мал өсіріп отырған шаруашылықтары көбейіп келеді.